Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші Қарағанды арнасының жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облысымызда кеше Нұра өзені арнасынан асып, Тасуат ауылының үйлеріне су кірді. Толығырақ бүгінгі топтамада. Аймақ басшысы Шахтер футбол клубының басшылығын қабылдады. Келесі оқу жылынан бастап жекеменшік балабақша қызметінің ай сайынғы төлемақысы арзандайды. Бұл туралы бүгін қала әкімдігіндегі жиында мәлімденді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысында тағы бір ауыл су астында қалды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша 17 сәуір күні арнасынан асқан Нұра өзенінің суы Тассуат ауылындағы 10 үйге кіріп, тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіруге тура келген. Төтеншеліктер Нұра ауданына қарасты Тассуат ауылындағы 56 адамды уақытша басқа жерге эвакуациялағандығын айтады. Құтқару жұмыстары үшін 69 адам мен 36 арнайы техника жұмылдырылған. Қазіргі таңда Қарағанды облысы бойынша су тасқынына қарсы құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Жалпы қауіпті аймақтар қатарына Бұқар, Жырау, Қарқаралы, Шет, Абай, Нұра аудандары жатады. Төтенше жағдай департаментінің мәліметінше аймақтағы су тасқыны жағдайы толық бақылауда. Құтқарушылар халыққа қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Атап айтқанда бөгеттердің жанында орналасқан елді мекен тұрғындарына каналдар мен басқа да су тоғандарын кешіп өтпеулерін сұрайды. Сондай-ақ қауіпсіз елгенше су ағыны маңында балық аулауға, балаларды ойнатуға қатаң тыйым салады. Футболдан ішкі біріншіліктің екі дүркін жеңімпазы, Еуропа лигасының топтық кезеңіне өткен алғашқы қазақстандық клуб қарағандылық Шахтердің соңғы жылдардағы жағдайы мәз емес. Аймағымыздағы аладоп шеберлерінің бүгінгі ахуалы жергілікті жанкүйерлердің де наразылығын тудыруда. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов та жылдан жылға құлдилап бара жатқан кеншілер командасымен кездесу өткізіп, мәселені шешу жолдарын талқылады. Біз тырысамыз, бұл облыс әкімінің қабылдауында болған клуб басшылығының аталған мәселелерге берген жауабы. Шахтер футбол клубының тек басшылық құрамын ғана жинаған аймақ басшысы бапкерлер қосыны мен директорлар кеңесін біраз сынға алды. Обстоятельства этого не терпят. Видим, что қазіргі Шахтердің жағдайын мен айтпасам да біліп отырсыздар. Команданың деңгейі жылдан жылға нашарлап барады. Керекті қаржыны жергілікті билік бөліп отыр. Соған қарамастан нәтиже жоқ. Осының себебін түсіндіріп бере аласыздар ма? Соңғы жылдардағы сәтсіздіктерді кеншілер командасының тізгінін ұстап жүргендер әр тараптан іздеуге тырысты. Алдымен сөз алған клубтың атқарушы директор Асхат Әбілдаев бар мәселені жарақат алған ойыншыларға кеп тіреді. Если вкратце объяснить, это идет какая-то ситуация именно по травмам наших основных игроков, то есть футболистов. Мы уже потеряли, кажется, в настоящее время уже 8 человек. Өз кезегінде бас бапкер Алексей Ерёменкода кінәні құлаған ойыншылар мен құлатқан қарсылас командадан іздеп көрді. Выполнен объем работ и травмы были получены в игре в контактном столкновении. Не было мышечных травм. Контактные – это контактный вид спорта, жесткие травмы бывают. Вот так случилось в этот раз. Контакты. Не только в спорте, но и в другой деятельности. Это всегда так. Мы все немножко со спортом дружим и понимаем это. Это не причина. Я считаю, это не главная причина. Отырыс барысында клуб басшылығы мен бапкерлер қосынының қызметіндегі бірқатар олқылықтарды айтылды. Мысалға, жаңа маусымда қызылордалық клубтың сапына ауысқан шабуылшы Мақсат Байжановтың кетуі тікелей келіссөз жүргізуші өкілдердің кінәсінен болған. Вот Байжанов был очень эффективный здесь футболист. Я с Максом. Да, Наталья Евгеньевна? Да, очень. Да. А почему он оказался сейчас в Кызылорде? Кто должен был вести переговоры? Мақсат Байжанов келісі жүргізушілердің қателігінен кетті. Ол өзіміздің түлегіміз. Оның үстінде командадағы бірден бір қазақ ойыншы болған. Оның жалақысын әні өсіреміз деп жүгінде, Қызылорданың әкімі өзі оны шақырып, 20 мың доллар жалақы ұсынды. Одан кейін ойыншы әрине кетеді. Шынын айтсақ, біз 2 миллион беріп отырған. Мангуткиннан Мақсат әлдеқайда жақсы. Ал Мангуткин әлі қосалғы құрамда отыр. Шахтер футбол клубының басшылығын тыңдаған аймақ басшысы Ерлан Қошанов қарағандылық команданың бүгінгі көрсеткіштерін ұят жағдай деп бағалап, команда басшылығына оң нәтижелер үшін бір ай уақыт берді. Мы огромные деньги вложили. Это народные деньги.
Это деньги карагандинцы. Они ждут от вас игры. Десятки тысяч болельщиков. Ну как вы можете здесь мне говорить, мы сделаем. У нас времени нет делать. Создайте группу рабочую, специалистов, и проверьте. Мы имеем право проверять. Имеем или нет? Проверьте. Насколько эффективно использованы наши деньги. Айта кетейік, Шахтер футбол клубы 2017 жылы Қазақстан премьер-лигасында өткізген 7 ойында небәрі 3 ұпай иеленіп, турнир кестесінің 11-ші сатысына жайғасты. Кеншілер астанасының абыройын арқалап жүрген жалғыз команданың соңғы 3 жылдағы нәтижелері де көңіл қуантпайды. Ал кінәні өздеріне жуытпаған басшылық тарапы жыл соңына дейін жақсы нәтижелер көрсетеміз деп уәдесін берді. Жанайдар Майкен, Олжас Хаббасов, Астана Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал келесі оқу жылынан бастап, жеке меншік балабақша қызметінің ай сайынғы төлемақысы арзандайтын болады. Мектепке дейінгі білім беру орталықтарының құны мемлекеттік балабақшалармен бірдей, айына 11 мың теңгені құрамақ. Осыған дейін бір бала басына мемлекет жеке меншік балабақшаға 17 мың теңгеден субсидия төлеп келсе, келер оқу жылында оның көлемін 26 мыңға дейін арттыруды көздеп отыр. Нәтижесінде бүгінде сұранысқа ие болып отырған балабақша қызметі қолжетімді болады. Жаңа оқу жылы алдындағы өзгерістерді түсіндіру мақсатында қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская жеке меншік балабақша басшыларымен кездесу өткізді. Жиында шаһарымыздағы кәсіпкер ашқан мектепке дейінгі білім беру орталықтары толық қуатымен жұмыс істемей, жүздеген орын бос тұрғандығы айтылды. Мұның себебі балабақшаның ай сайынғы төлемақысының қымбаттығы. Ата-аналар да көп жағдайда осыны сылтауратып, мемлекеттік балабақшадағы орын үшін таласқа түседі. Мәселені шешудің тамаша жолы мемлекеттік және жекеменшік мекемелердің бағаларын теңестіру болып табылады. Мемлекеттік тапсырыс бойынша кәсіпкерлердің жұмыстарына да қолдау көрсетуде. Осы орайда қалалық білім бөлімі арнайы жобаны жүзеге асыруды көздеп отыр. Мемлекеттік тапсырыс бойынша жеке меншік балабақшаларға мемлекеттің ай сайынғы төлейтін субсидиясын 26 мыңға дейін арттырамыз. Бұл дегеніміз мемлекеттік балабақшаға төленетін төлемақының құнымен бірдей болады. Осының нәтижесінде жеке меншік мектепке дейінгі білім беру мекемелер арасында өзара бәсекелестік пайда болады. Мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс істеген балабақшалар 2 жыл бұрын 5-6 болса, бүгінде 22 болып отыр. Қазіргі таңда мемлекеттен бөлінген қаражатқа салынған балабақша саны көп. Алайда мектепке дейінгі білім мекемесінің кезегінде тұрған бүлдіршіндердің қатары қалың. Бүгінде олардың саны 5 мыңды құрап отыр. Ал 2 мыңға жуық бүлдіршін жеке меншік балабақшаға барғанымен ата-аналар мемлекеттік мекемедегі кезегінен бас тартпай отыр. Ал 2014 жылдың өзінде мемлекеттік тапсырыс бойынша қаламызда 8-ге жуық балабақша бой көтерген. Жекеменшік балабақшаға басшылармен бірлесе отырып жұмыс жасаудың нәтижесінде бүлдіршіндерді мектепке дейінгі білім беру мекемесіне қабылдау үшін 3 мыңға жуық орын пайда болды. Бұл дегеніміз 6 есеге артқандығын көрсетеді. Мемлекеттік тапсырыс бойынша 2015 жылы 1000 орынға арналған 4 жекеменшік балабақша бой көтерсе, 2016 жылы 1266 бүлдіршін қабылдауға мүмкіндігі бар 10 мектепке дейінгі білім беру орталығы салынған болатын. Жиынға жиналған жекеменшік балабақшалардың жетекшілері мемлекеттік бағдарлама бойынша мектепке дейінгі мекемеге төленетін төлемақының жоғарылауын қолдайтындарын айтты. Себебі осыдан кейін кезекте тұрған бүлдіршіндердің саны азайып, жекеменшік балабақшалардың жұмысы күшеймек. Мектепке дейінгі мекемелердің төлемақысы туралы жасалған осынау жоба алдағы оқу жылында жүзеге асырылатын болады. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру мақаласы арқадағы өнер майталмандарының да назарынан тыс қалған жоқ. Бүгінгідей жаһандану заманында бұл мақаланың мәдениетке, оның ішінде ұлттық өнерге берері мол дейді мәдениет өкілдері. Ұлт көшбасшысының бағдарламалық мақаласы Қазақстанның жоғарғы руханилығы мен мәдени саясатының іске асырылуына жаңа серпін берді. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Тәттімбет атындағы академиялық оркестрдің дирижері Шоханбаев Абдуғалисін елбасының рухани мәдени бастамаларынан кейін өнер саласына қанат біткендей болды дейді. Рухани жаңғыру үндеуін бағдарлама істейміз бе? Мен оқып шықтым. Оқып шықтымда қанаттаным деп айтуға болады. Өйткені бүкіл бақ бағдары осы бағдарламаның негізгі мақсаттары мен өте бір сондай
алға жетелеп, өзім енді өнер адам болғаннан кейін соншама бір жігерленіп, қайраттанып деген сияқты жұмысыма тағы бір сондай көңілді көтеріңкі көңілмен кірісетін сияқты болды. Тәттімбет атындағы колледжде 30 жылдан аса уақыт ұстаздық етіп жүрген Әбдуғалисын Жақанұлы аталмыш жөндеу билік басындағылардың мәдениетке назарын аударып осы саладағы қордаланған мәселелерді шешуге сеп болатынына сенімді екенін айтады. Өзім жағы бабаларымыз қалдырып кеткен жырымызды, әнімізді, күйлерімізді дәріптеп, тағы да бір белескі тереңіне зерттеп, өткені біліп отырмыз қазір қолдаушылық болады деп. Осы бағдарламадан кейін тамаша қолдаушылық болады. Басқа көзқарас басшылардың әкіметтің тарапынан басшылықта отырған жаңа көзқарас. Айта кетсек, елбасы үндеуінен сәл уақыт бұрын ғана Қарағандыдағы Тәттімбет өнер колледжіне қатысты бірқатар мәселелер аймақ басшысының назарына іліккен болатын. Елбасының аталмыш бағдарламалық мақаласынан кейін колледждің ұстаздар қауымы да алдағы уақытта өнер ордасының көркейетініне сенімді. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Кәсіпорындар жеке компаниялар мен мекемелердің арасында құрылыс нысандарына қатысты дау-дамай жиі туындап жатады. Енді заңды тұлғалар арасындағы бірқатар мәселелерді арбитраждық сот арқылы шешуге болады. Жалпы еліміз бойынша 19 арбитраждық сот тұрақты түрде жұмыс жасайды. Бұл тәжірибе елімізде 20 жылдан астам уақыт жұмыс жасағанымен өткен жылы ғана заңды статусқа ие болды. Осыған орай құқық қорғау саласының мамандары бас қосып, арнайы түсіндірме жұмыстарын жүргізу үшін семинар өткізді. Өткен жылдың сәуір айында елімізде арбитраж жайында заң қабылданды. Жалпы арбитраждық сот мемлекетішілік сондай-ақ мемлекет арасындағы дау-дамайды шешу үшін құрылған арнайы ұйым. Алайда арбитраж мемлекеттік сот емес. Еліміздегі арбитраж палатасының өкілі өзінің арнайы баяндамасында осы және де басқа да жайттарды айтып кетті. Арбитраж затрагивает многие вопросы. В общем-то, споры, вытекающие из гражданско-правовых сделок. Арбитраждық сот көптеген мәселелердің оңды шешімін табуға көмек көрсетеді. Тұрғындардың басым бөлігі медиация мен арбитраждық сотты шатастырып жатады. Медиацияның да, арбитраждың да басты мақсаты екі жақты келісімге келтіру. Егер де қос тарап келісімге келе алмай жатса, арбитраждық сот дұрыс деп шешсе, үкім шығара береді. Заңгерлер мемлекеттік соттарда 2-3 жыл бойы шешімін таппаған мәселелер арбитраж алқасында 1-2 ай көлемінде ақ шешіледі деп отыр. Айтып кетер тағы бір ерекшелігі аталмыш соттың шешімі қайта қарастырылмайды. Яғни апелляциялық арыз беруге болмайды. Оның үстіне арызданушы жақ сот өкілін өз таңдауға құқылы. Сондай-ақ арбитраждық сотта кететін шығындар да әлде қайда төмен. Құны болғанда енді мысалы госпошлина былай айтқанда әр Қазақстан бойынша енді арбитраждың құны нақты осындай құн деп неткен жоқ, әр арбитраждың өзінің құны бар. Енді біздің арбитраждың несі, мысалға мемлекеттік сотқа енді юрлица 3% төлесе, жаңағы пошлинаны бізде енді 1.5% құны 2 есе төменде 2 есе аз. Енді арбитраждық сот алқасы Қарағанды қаласында да өз жұмысын бастады. Егер де заңды тұлғалар арасында дау-дамайлар туындап жатса, дәл осы сотқа жүгініп мәселенің оңды шешімін табуға болады. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Биыл Қазақстанның қарулы күштерінің құрылғанына 25 жыл. Осыған орай Пришахтинск елді мекеніндегі аула клубының балаларына «Еркін елдің ұланымыз» атты ерлік сабағы өткізілді. Ұлттық ұланның әскери бөліміндегі сабаққа 40-қа тарта жасөспірім жиналды. Сабақ барысында жеткіншектер Калашников автоматын бұзып жинап, оқу-жаттығуға арналған патрондарды атып көрді. Бұл жаттығу жасөспірімдер үшін өте қызықты болды. Виталий Шойкин, Қуаныш аула клубының мүшесі. Виталий өз тобымен әскери бөлімде екінші рет болып тұр. Бозбаланың пікірінше, әскери борышын өтеу әр азаматтың міндеті болып саналады. Я занимаюсь в дворовом клубе Қуаныш. Мен колледждегі Қуаныш аула клубында үнемі спортпен айналысамын. Спортпен айналысқанды өте жақсы көремін. Мұнда да төтенше оқиғаларда киетін әскери киімдерді киіп сайыстық. Сабақ барысында жасөспірімдер дене шынықтыру сынақтарынан да өтіп, өздерінің спортқа бейім екендіктерін де дәлелдеді. Сондай-ақ төтенше жағдайда киетін противогаз сияқты әскери киімдер киіп, кіртастарын көтерді. 52-859 әскери бөлімінің сарбаздары жас қонақтарға қауіпті оқиға кезіндегі құтқару операцияларының қалай атқарылатынын да көрсетті. Шараның негізгі мақсаты жастардың патриоттық рухын оятып, болашақ жауынгер ретінде тәрбиелеу, дейді әскерилер. Мектеп қабырғасында жүрген жас жетімдерді тәрбиелеу мақсатында оларға патриоттық сезім көрсету, отанды сүю, мәдениетті сүю
сияқты жақтарын көрсету мақсатында бүгінгі біз әскери бөлімде ашық есік шарасын өткізіп жатырмыз. Әскери жаттығулар сайысына 7 клубтың командасы қатысты. Бірінші орынды Қуаныш, екінші орынды Туған жер, үшінші орынды Луч командалары иеленді. Үш орынға да кубоктар мен дипломдар тапсырылды. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда Қозы Көрпеш Баян Сұлу күніне орай Мистер және Мисс Қармыту 2017 сайысы ұйымдастырылды. Шараға студенттерден іріктелген 10 жұп қатысты. Сайыскерлер өздерінің бойындағы өнерлері мен интеллектуалдық қабілеттерін көрсетіп, ұлттық киім үлгілерімен де жарысты. Шараны мемлекеттік техникалық университетінің Жас Орда студенттер қауымдастығы ұйымдастырды. Әлихан Мағзумбаев университеттің машина жасау факультетінде бірінші курсты оқиды. Әлихан байқауға 2 аптадай дайындалған. Мағзумбаевқа өз талантын көрсетуге қасындағы білімгерлер мен ұстаздары да көмектескен. Студент бірінші курста оқығандықтан бұл сайыс басқа замандастармен танысуына, бір-біріне жақсы қасиеттерді үйренуге де басты қадам болады. Машылық сайысқа біз «Красавица чудовище» деген кинофильмнің қоятын болдық мюзикл ретінде. Бізге барлық жолдастарымыз, барлық мұғалімдеріміз, барлық осы ұйымдастырушылар осы сайыстың ұйымдастырушылары бізге көмек берді. Мен олардың барлығына алғыс айтамын. Мистер және Мисс Қармыту 2017 байқауына оқу орнының барлық факультеттер мен колледждері де атсалысты. Іріктеу кезеңінде әр факультет пен колледждер өз ішінде сайыс өткізген. Факультеттік байқаудың жеңімпаздары үлкен додаға жолдама алды. Бұл дода жастардың талантын ұштап, білімгерлердің өзара тығыз байланыс орнатуына да септігін тигізбек. Өнер жарысы 5 кезеңге бөлінген. Сайыс барысында қазақ халқының дәстүрі мен шешендік өнері де сарапқа түсті. Бірінші кезеңде әрбір қатысушы өздерінің видеороликтер арқылы таныстырады, өздерінің болашақ мамандықтары туралы айтады. Екінші сайыста әрбір қатысушы дефиле сайысы, қыздар жеке және ұлдар жеке қазақ нақыштағы ұлттық киімдерде көрсетеді. Үшінші сайыс ол ұлдарда интеллектуалдық сайыс, қыздар өз қолдарымен әртүрлі көліктер дайындаған болатын. Көлікті дайындау барысында түрлі түсті қағаздар, дискілер және газеттер, сондай-ақ шарлар да қолданған болатын. Және ақтық соңғы кезең ол өз өнерлерін көрсететін өнер сайысы. Байқау соңында жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Бас жүлдені сәулет құрылыс факультетінің студенттері Сұлтан Сүйкімбек пен Сара Нұржан, бірінші орынды Таукен факультетінің студенттері Мейірім Құдайбердиев пен Мадина Аспанбетова, ал екінші орынды сәулет құрылыс факультетінің студенттері Елнұр Ақаш пен Нұрай Құтжанова иеленді. Барлық қатысушыларға дипломдар мен және түрлі номинациялық сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында, бүгінде бүкіл әлемде стрит-воркаут қозғалысы танымалдылыққа ие бола бастады. Жаңа бағыттағы спорт түрі миллиондаған жастардың жүрегін жаулап төлгерген. Аталмыш көше спорты қаламызда да жақсы дамып келеді. Жастар қозғалысына шаһар басшылығы да қолдау көрсетуде. Көктем келіп, күн жылынғалы стрит-воркаут белсенділері саламатты өмір салтын насихаттау мақсатындағы ашық аспан астындағы шеберлік сабақтарын өткізуді бастады. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Стрит-воркаут спортмен айналысатын қаламыздағы жастардың шеберліктерінің шыңдалып қалғандығы көзге ұрып-ақ тұр. Мұны керме шеберлерінің көрсеткен өнерінен анық байқауға болады. Қарағандылық спортшылардың қатарында тәжірибелі майталмандар да бар. Көше спортының бірінші шеберлік сабағы нөмір 101-ші мектеп лицейінің спорт алаңында өтті. Алғашқы шоу көрсетілімді тамашалауға 200-ге тарта оқушы жиналды. Аталмыш спортты серік еткен жастар көрермендерге түрлі трюктар көрсетіп қана қоймай, стрит-воркауттың жаттығуларының негізгі элементтерін түсіндірді. Проект заключается в том, чтобы показывать мастер-класс. Бұл шараны өткізудегі негізгі мақсат өсіп келе жатқан ұрпақты салауатты өмір салтына баулу. Сонымен қатар қаламыздағы стрит-воркаут қозғалысын жастар арасында дамыту. Акция аясында спортшылар өздерінің осы уақытқа дейін жинаған тәжірибесімен бөлісетін болады. Бұл спорт түрінде басты назарды салмаққа, тепе-теңдік пен шымырлыққа аудару керек екен. Стрит-воркаутпен шұғылданатындардың бірі 16 жастағы Диас Түркенов. Жастайынан әртүрлі спортпен айналысқан жасөспірім соңында осы көше спортына көңілі ауғандығын айтады. Мен осы спортпен 12 жастан бастап айналысып отырмын. Қазіргі уақытта мен 16-тамын. Яғни мен осы спортпен 4 жылдай айналысып отырмын. Жалпы мен оның алдында карате, бокс деген спортқа айналысып жүрдім, бірақ олар маған онша ұнамайды. Бірте-бірте мен видеолар көрдім. Осы видеоларда түрлі спортшылар осындай турнир Грузияда түрлі жаттығулар жасаған болатын.
осыған қарап, мен өз мотивациямды алдым. Және де осы спортпен шұғылданғым келді. Шарада спортшылар шеберліктерін көрсетіп қана қоймай, сонымен қатар ізбасарларын да команда қатарына іріктеді. Түрлі ойындар өткізді. Сондай байқаудың бірі кермеге тартылу. Ең көп тартылған азамат команда сапына алынатын болды. Street Workout тобының қатарына қосылу бақыты Джейсон Кимге бұйырды. Номер 101 мектеп-лицейінің оқушысы қатарластарынан оқ бойы озып, кермеге тартылудан ең үздік нәтиже көрсетті. Я в этом клубе когда-то занимался года 3 назад. Мен бұл спорт түрімен бұрын айналыстым. Команда мүшелері маған қажет жаттығуларды үйреткен. Соның арқасында мен кермеге еркін тартыла аламын. Болашақта осы спорт түрімен шеберлігімді шыңдағым келеді. Шаһарымызда көше спорты 2011 жылдан бастап пайда болды. Ал жалпы жастар арасында қозғалыс ретінде street workout 2013 жылы тіркелген болатын. Жаз маусымы басталғалы спортшылар осындай шараларды жиі өткізеді. Сонымен қатар осы спорт түріне қызығушылық танытқандарға қолдау көрсетеміз дейді. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.